Сәлем достар, кешкі асқа ерекше кәріс тағамын жасайтын боламыз. Ол үшін мен бірінші қамырымды ашытып дайындап қоямын. Бізге қажет болады, яғни 500 грамм ұн, бір ас қасық тұз, 80 грамм ашытқыш. Қоспаларымыз қосып болғаннан кейін жақсылап араластырып, жылы сумен илеп аламыз. Жылы сумен илеп болғаннан кейін дайын болған қамырымызды 30 болмаса 40 минутқа демалдырып қоямыз. Өйткені қамырымыз ашу керек. Осылай қамырымызды илеп болғаннан кейін бетін жауып демалдырамыз. Қасына сорпасына бізге болгар бұрышы, тәтті бұрыш, яғни пияз, сәбіз қажет болады. Болгар бұрышын осылай ұзынша етіп турап аламыз, жұқа етіп. Сәбізімізді де осылай өткіштен өткізіп аламыз. Пиязымызды дәл видеодағыдай 4 бұрышты қып турап аламыз. Етімізді дәл видеодағыдай жұқа етіп кесіп алып, ұзынша қып турап аламыз. Бәрін турап дайын болғанша қамырымызды ашиды. Осылай қамырымызды тағы да бір илеп 20-30 минутқа демалдырып қоямыз. Қамырларыңыз ашығанша бәрін турап осылай дайындап қойсаңыздар болады. Қызып тұрған майымызға сәбізімізді қуырып аламыз. 1-2 минут сәбізді қуырамыз. Жұмсару керек себебі. Енді қуырып болған сәбізіміздің үстіне болгар перецімізді салып, оны да 1-2 минут қуыратын боламыз. Дәміне қарай тұз қосасыздар, паприка қоссаңыздар да болады. Одан кейін 2 ас қасық томат қосатын боламыз. Томат қосып әбден қуырып аламыз. Осылайша сәбіз бен болгар перецін қуырып бөлек дайындап қоясыздар. Қамырымыз пісу үшін бізге қайнаған су қажет. Суымыз қайнағанша біз бір жағына фримізді пісіріп дайындап аламыз.
Мантаваркамызды әбден майлап, қолымызды да майлап, ашып тұрған дайын болған қамырымызды домалақ етіп бөліп аламыз да, оны мантаваркаға қойып шығамыз. Дәл видеодағыдай істейсіздер. Қолдарыңызды майлап алыңыздар, себебі қамырымыз қолымызға жабыспайтын болады. Видеодағыдай бөлшектерге қамырымызды бөліп алып, домалатып шығатын боламыз. Дәл видеодағыдай осылай қамырларымызды дайындап салып қоятын боламыз. Осылайша міне суымыз да дайын болды. Қамырымызды қойып, қайнап тұрған судың үстіне 20-30 минутқа пісіріп алатын боламыз. Қамырымыз піскенше қызып тұрған майға етімізді қуырамыз. Еттерімізді әбден қызартып қуырып алатын боламыз. Етімізді қызартып болғаннан кейін пиязымызды салып, пиязымызды да 1-3-4 минут қуырып алатын боламыз. Осылайша пиязымыз бен етімізді қуырып дайындап болғаннан кейін дәміне қарай тұз қосып, су құйып,
кайнаганын күтетін боламыз. Етіміз бен пиязымыз кайнап болғанша, міне біздің де қамырымыз дайын болды. Дайын болған қамырларыңызды алатын кезде газды өшіріп 3-4 минут күтіңіздер. Дайын болған қамырларымызды тарелкаға кезек-кезек қойып шығатын боламыз. Қамырларымызды түсіріп болғаннан кейін екінші тарелкамызды түсіртіп аламыз да, кезек-кезек қамырларымызды қойып, кезекпен кезек екі жаққа қойып шығамыз. Себебі қамырларымыз суланып қалуы мүмкін. Дәл видеодағылай осылай қойып шықсаңыздар болады. Себебі мен қамырым суланып қалмау үшін 2-3 минут осылай тұрамын. Міне қамырларымыз дайын. Етімізде осылай қайнап болғаннан кейін жаңағы дайындаған болгар переціміз бен сәбізімізді салатын боламыз. Осылайша бәрін араластырып болғаннан кейін отымызды жай қойып 5 минутқа қайнатып аламыз. Осылайша сорпасын дайындап аламыз. Бұл әрине қамырымызды батырып жегенге қажет. Осылай тарелкаға бәрін дайындап алып, қонақтарымызға ұсынатын боламыз. Астарыңыз дәмді болсын.